Аға, қазақ елінен қандай көмек күтесіз? Қазақ елінен бір бөлмелі баспанам болса да деп жәрдем сұраймын. Тек қана Алладан жақсылықтар сұраймын. Мына полы жоқ, едені жоқ. Тастамнан осында ауруға ұшырадым. Бала шағамда осында ауру болып қалам ба деп қорқам. Егер орын өлік болып кетсем, бала шағам жылы жерде отыратын бір бөлмелі баспанаға жәрдем берсеңіздер екен. Ассалаумағалейкум, арма қазақ елі, құрметті отандастар. Бүгін 30 желтоқсан 2022 жылдың соңғы күндері. Жұрттың басыма кеңестен қалған, жанға жуысқан жаңа жылды мереке етіп тойлауға қамданып жүрген сәтте, мына біз бейне құрылғысын арқалап үлкен бір сауаптың сәулесін көруге куә болған жағдайымыз бар еді. Тақырыпты тарқатып айтатын болсақ, осыдан 6 ай бұрын шамасында қаламызда қу баспанаға мұқтаж болған бірінші топтағы мүгедек 2 баланың әкесі Нұрлыбаев Жеңісбай есімді азаматымыз елден көмек сұрап, өз мұқтаждығын тілге тиек еткен болатын. Әрине халқымыз жесірін қаңғытпай, жетімін жылатпаған әрқашан. Сондықтан болар бүгінгі күн Жеңісбай ағамыз үшін өте ерекше күн. Өйткені қасиетті жұма күні сауапты істе жұмылған жұрт Алла бізге разы болсын деп, осы ағамызға қоныс тойды Құран оқыта отырып, баспана кілтін табыстаған болатын. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Барлықтарыңызға Алла разы болсын. Мен бірінші топта мүгедек Нұрлыбаев Жеңісбаймын. Мен инсульт алып қалғам. Сосын досым келіншегімен келіп, жағдайын бәрін қолға аламыз деп қолға алып, достарымды жаңа Бекіре район тұрғындарына жұмыла көтеріліп, маған баспананы салып беріп, барлығына Алла разы болсын. Алладан барлығы етелеп қайтсын. Қадір қуанышымда шек жоқ. Шексіз жылы үйде бала шағамыз ауырмай, күйеуім ауырмай, жылы жерде отырмыз. Бәріне алғысымыз шексіз. Бүгін үлкен бір іс-шараның бағына Бекзат мөлтек ауданының жігіттері бір сый ретінде Сауран мөлтек ауданына сыйлаған екен, мұқтаж отбасыларға бір баспана саларсыздар деп. Өзіміздің де мына Сауран мөлтек ауданының жігіттері бастаманы бастаған еді жаздың уақытында, қазіргі уақытта бітіріп жатыр. Алла разы болсын. Әрине Сауран мөлтек ауданының жігіттерін бәріміз білеміз ғой. Өткен жылы бір ауылға үлкен мешіт салғанда, оған да куәгерміз. Бүгінде бір мұқтаж отбасыларына баспана салуда, иншалла бұл әдетімізді, салтымызды жастар жүргіземіз деп жатыр. Келесі жылға 85 жылғы туылған жігіттерге де беріліп жатыр бұл қызмет. Әр жылы бір жылға беріледі деген бір іс-шара бастап жатыр иншалла. Алла Тағала иншалла жастарымызға үлкен қызметтерде қызмет етуін нәсіп етсін. Рас, бір сөзбен бір жанашыр ретінде мен мына отанның, мына қаланың жанашырмын деп айту оңай, бірақ бәріміз бір істе, бір әрекетте әрине көрсету керекпіз. Алла Тағала барлығымызды мына дінінің, отанның жанашыр және қызметшісі етсін. Міне көрермендер, әрине бізде осы бір сауапты істе өз үлесіміз болмаса да, осы қуаныштың ортасындамыз. Айтпақшы, бұл баспананың тұрғызылуына қаламыздың Сауран мөлтек ауданының еңсесі биік ер азаматтары жылу жинап, қабырғасын асарлатып көтерген болатын. Ал баспана ауласын Бекзат мөлтек ауданының тұрғыны Жомарт кәсіпкер ағамыз сыйға татқан екен.
Жалпы айтқанда, жұмыла көтерген жүк жеңілдеп, бір шаңырақтың мұқтаждығына себепкер болған барша жамағат Жеңісбай ағамыздың баспаналы болуына септігін тигізді. Ал біз болсақ, бүгінгі қуанышты сәтті елге көрсетіп, баршаңыздан сүйінші сұрау еді. Расында елімізде балалы баспанасыз жүрген боздақтарымыз қаншама. Мұндағы айтпағымыз, осындай игі істерге көзі шалған еліміздің кейбір қалталы азаматтарымыз осындай сауаптылыққа бет бұрып жатса, Алланың игілігіне бөлінері сөзсіз. Ал енді біз не дейміз? Осындай бар шаңырақтың қуанышына өз үлесін қосқан барша жамағатқа, олардың отбасыларына береке, ырыс, ынтымақ, бақ, дәулет тілеп, Алланың шапағатына бөлінсін деп баршамыз дұға жасап қояйық, құрметті көрермендер. Мінеки көрермендер, осылайша барлығымыз бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарсақ, алар асуымыз көп болатындығы сөзсіз. Жалпы айтқанда, мемлекетіміздегі әрбір тұрғын, ол біздің бауыр етіміз. Сондықтан да ардақты ағайындар, елімізде осындай еңсесі биік ер азаматтар мен байлықты жүректен жұлған жомарт жандар тұрғанда, әрбір қандастарымыз бен бауырларымыз баспанасыз болу мүмкін емес. Біз бүгін Нұрлыбаев Жеңісбай ағамыздың қуанышына серік болып, отбасына дүниенің бар жақсылығын тілей отырып, өз жұмысымызды тамамдаймыз. Әрқашанда еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздермен бірге болған Сакен Әбсеметов. في قبضة المتجبر السفاح عار عليكم كيف يا